Қызылорда облысы Қармақшы ауданындағы қолөнершілердің қолынан шыққан ұлттық бұйымдар көп ұзамай әлемге танылуы мүмкін. Тәйімбет Көмекбаев атындағы ауылдың ісмер қыз-келіншектері халықаралық ЭКСПО-2017 көрмесіне дайындықты бастап кетті. Шалғайдағы шағын шеберханада қазақтың қолөнерін жаңғыртып жатқан ауыл ісмерлері жақында құны 600 мың теңге тұратын ауыл шаруашылығы министрлігінің грантын жеңіп алды. Ол қаржыға шикізат сатып алды. Қазір қолөнершілер үлкен ізденіс үстінде. Анадан қызға, енеден келінге дарыған өнерді жаңғыртып жатқан шеберлер өз бұйымдарын халықаралық нарыққа шығармақшы. ЭКСПО-2017 көрмесіне қатысып, елдің даңқын шығарамыз дейді олар. Бұған дейін де шетелдіктерді шеберлігімен таң қалдырып үлгеріпті. Комиссия мүшелері келді, американстар. Соларға бізге пимадан жаңағы неге жібердік. Сыйға таттық соларға. Бәрі де таңырға батыр дейді біздің жаңағы істеген нелер бізге ше. Қуанып дейді батыр дейді. Мынаны қалай істеген деп ше. Оның көп несі жоқ. Оған біздің техника, не ешқандай қажет жоқ. Сабын, не су, сосын дәке болды. 2017 жылы шетелден келген қонақтарға қазақтың қолөнерін көрсетсек деген әлемге көрсетсек қолөнерді. Сондай ойымыз бар. Шағын шеберханада қазаққа тұрмыс тіршіліктің иісі аңқып тұрғандай, ақ киізден аяққа байпақ, түрлі түсті сырмақ, сәнді әшекей, моншақта жасалып жатыр мұнда. Икемділікті ғана емес, асқан шеберлікті де қажет ететін осыны өнерімізді жаңғыртуға енді ауыл жастары да ынталы болып отыр. Олардың халықаралық көрменің жоғары деңгейде өтуіне атсалысқысы бар.